Джихадты тек соғыс деп ұғынуға болмайды. Джихад сөзінің құрамында 30 Құран кәрімде джихад сүресінің 35 түрлі мағынасы келеді. Солардың арасында тек 3-4 мағынасында ғана ел басына қауіп төнген жағдайда және мемлекет басшысы рұқсат етіп майданға шақырған жағдайда қолға қару ұстап елді, жерді, отанды қорғауға болатындығы айтылады. Ашын мәнісінде джихад көп деген мағынаны білдіреді. Ол адамның болашаққа деген талпынысы, жақсы ниетпен жасаған барлық іс-әрекеттердің барлығы да осы джихадтың аясына кіреді. Джихадтың ең үлкен ретінде біз адамның өзінің бойындағы жаман қылықтарымен күрес екенін айтамыз. Жалқаулықпен күрес, еріншектікпен күрес. Мына бүгінгі уақытта білімге деген ынта, міне осының барлығы джихадқа жатады. Татулықты сақтап тұруына, ел мемлекет қызметкерлерінің ел үшін, елдің игілігі үшін жасап атқан істерін барлығы да, жақсы ниетпен жасалған істерін барлығы да джихадтың аясына кіреді. Джихад, былайша айтқан кезде, ол күрескерлік рух. Бұндай күрескерлік рух әр адамның, әр мұсылман бойында болу керек. Яғни өзінің тілі үшін күресу, елдің жақсылығы үшін, жас ұрпақтың болашағы үшін, кез келген мамандық иесінің өзінің мамандығын жақсы игеруге тырысуы, дәрігерлердің, науқастардың жаңағыдай науқастармен жақсы қарым-қатынас жасауы, мұғалімнің оқушыларына жақсы білім беруге тырысуы, қаржыгер, экономист мамандық иелерінің елдің әл-ауқатын көтеруге жасаған жұмыстары, мемлекет басшылығында отырған кісілердің елдің қамын ойлауы осының барлығы да джихадтың аясына кіреді. Сондықтан біз бүгінгі уақытта осы ұғымды қате түсініктерге жол беріп жүрген кейбір адамдарды байқаймыз. Бұның дұрыс емес екенін айтамыз. Джихад надандықпен күрес, джихад қараңғылықпен күрес, джихад сауатсыздықпен күрес, білімге деген ұмтылыс, өзіміздің мәдениетімізді, өзіміздің шынайы болмысымызды табуға деген ұмтылыс, міне осы бағыттағы жасалған барлық іс-әрекеттерді біз джихадтың аясында қарастыра аламыз.